Сөйлеспей, түсіндің ба? Аузыңды Окей. тыныш сақта, тыныш қана отыра ғой. Димка, ары қарай жалғастырайын мен өз сөзімді. Қалай ғана дәтің бар Аралды кемдеуге? Арал дейтін әтәк бәрін аман алып қалған, балықтарына рахмет айтып, теңізде қазір құр қалып қалған. Базар жоқ, базар жоқ. Айта берейін ба? Иә, давай, баста. Ей, заебал, қане, баяғыда айттың, біз жақта, ей, трансфер көбейіп кетіп жатыр деп. Е, не айтып отырсың енді, біздің мықты жоқты деп. Е, қотақ қодым сен сияқты Арал деген қотағыңа ары құтқарған дейсің ба балықтарымен. Балық не істейді, бір дым істей алмайды. Әнші ғана жүзіп жүруден басқа білмейді, көтке кіруден басқа. Сол жақта көтіңе, а, сөзіңді тіліп алып, басқа таста. Ой, тасташы, мына әнші ғана кетіп қалған ғой сөз, заебал. Йоу деп қойсай. Не? Давай, Жаке. Йоу, егер осы Арал болмаса, сендер қазір жоқ болар едіңдер. Талай қазақ осы аштықтан қырылып қалған едіңдер. Сен нені күтесің деп Аралдағы балықтар тамақ ішуге вагон жіберілген. Сен мені құтық дейсің Аралды. Аралға келіп ал, сосын білесің қандай нені. Сен Аралды көрмегенсің, миыңды жеп тұрсың. Қалай ғана дәтің бар Аралды мазақтауға? Арал дейтін көркем қала Шымкенттен. Туған өлкем әдемі, өзіңіз шымкентскийлеріңнен. Затно деген сөздеріңе, ей, Екеуі рэп батыл бересің шығып ау жатыр ғой. әркімге бір. Тыңдай беріңдер. Motherfucker, babe. She's Давай, давай, Шейзи. Не бар бізде дейді, қайта қайтарып жіберші, қайтарып жіберші. Давай, короче, Арал жамандадың сен, Екі соған рет қайтарма. сөйлемеймін бір рэпімді. Бір рет бастадым ба, аяқтап тастадым. Түсіндің бе? До конца ғой. Шейзи, Шейзи, бастады қазір. Давай, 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 до конца. Қоймадың ғой Аралды мықты деп, қотақ қойдым сенің Аралыңда, ішіндегі балықтарыңа да. Балықта, білесің бе, дейді, сүйек жоқ дейді. Негізі бұл жай ғана, сол ғана өтірік, заебал. Күте тұршы, қайта қайта жіберейінші де, күте, заебал. Е, қайта айта берші, айта берші, айта берші, айт, айтшы. Қотақтап қоясың, сенде қотақ та жоқ. Рас жігітсің, әшейін кетіп, әшейін. Долбоеб, не ал деп жатсың, ы деп, бля, айтшы нормально. Өзіңе көп ала бермес, бала. Аралға келші, тоңқайып сігем. Өзіңе көп алып қойдың ғой, жас бала. Дима брачка деп барудың атын жазып алып, көңіл күй түсті, жынданым тиді. Қалай ғана туған өлкеме тіл тигіздің? Сен шымкенттеріңе тіл тигізсем, агром шығасың ғой, қотақ жеп. Давай. Де да, мынау не дейді, мынау Аралды қорғады ғой да, типа, сондай ма? Иә. Мынау дейді, короче, Арал, Арал дей бересің, ақ қотақты жей бересің, айтасың, типа, сікем айран. Сондықтан шығар трасса көбейіп жатқан сен жақта. Білмеймін, әркімді сігіп жүрсің немесе голубой долбоебсың ба, бір бәлесің. Миың жетпей ма, әлі миың сікпей ма, әйтеуір сол сыныптан шығар шеше сікен. Ай, бля, трассаң көбейіп жатқан шығар. Ай, бля, айта бересің, бля, қотақ қойдым сенің Аралыңа, ішіндегі балықтарына. Оның балықтарының ішінде сен де бар шығарсың, бля, құтқарған дейсің, бля, қазақтардың бәрін. Қотақ қойдым сен сияқты балықтарыңа да и сенің Аралыңа да, нахуй, сука, на ебаный ебучий. Е, до конца айтып тастаңдаршы. Нормально айтып жатқан жоқ қой, заебал, дым түсінбей жатырмын. Давай, Айтшы до конца нормально, айтып заебал. тастаңдаршы, до конца. Сен конкретно деген жоқ сол сөзіңмен. Пиздец қоясың ба деген сөзіңмен. Сен менің қотағымды жеп отырсың өстірғанда, қалай тамақ әдемі шыққан ба? Де, қайта қайта. Задат не деді жаңа? Аралды маған не істеді ма? Мазақтады Арал, ма? Арал дей бересің, бірдеңемді жей бересің дейді. Арал, Арал дегеніңмен сен мені оқтағымды жей бересің. Әркімнің ауыз сөзінен Арал деген шығады. Аралды білмейтін адам жоқ шығар. Бұл өмірде Арал дейтін тарихта қалған. Дима дейтін братишка, амыңды шығарам. Бір күні ұстап алам, Аралға келсең де, көтіңді айырам. Сол кезде шезеу. Шези болмаса, Мелзи болып кетесің ғой, бас. Амың шығара пидорас, сука, мал деп поймает. Қара. Сука, тығып. Давай. Бәрі До не конца, деді? тез. Алла дедім. Сосын, Жако, сен тез айтшы, тез. Андай ондай рэп болмайды, анау Шези ұқсап тез айтсай. Үрлемеші, заебал, Сосын, пожалуйста, иә, үрлемеші, үрлемеші, заебал. Үрлеп сөйлеп жатсың ше, дұрыс естілмей жатыр. Давай до конца, ал, давай, Шези, тоқтамай айтшы, ал, көрейік, ал қалай. Не деп айтты анау негізі? Не деп айтты? Ой, анау шеш. Қарамаймын ба енді ананың айтқанына? Аралды жамандай берме, сені боқтап тастады, короче. Ойбай. Шымкентский деді, сен шымкентский мал, ешак, бірдеңе бірдеңе деді. Давай. Motherfucking bitch деп. Мынаған не деп отыр уже, заебал, сөз. Көп ұзақ айтыңдаршы. Басқа. Бір музыка На, шығаратындай. Короче, Музыка шығаратындай қылып. Сила. Давай. Жако, айтшы, сайып, айтшы, маған атып берейін соған, өзім шығара алмаймын. Давай, Жако, айтып жіберші, анау дейтін шабыттансын. Қазір. Үрлемеш. Тоқта. Давай. Тілімді келтірейін. Үсті басын жала. Че там, как дела? Екі предоры. Үрлемеш, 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 үрлемеш. Иә, иә. Наушникті алып Ой. тастап, не істесе, айтсай, наушникті алып тастап, сол кезде әдемі естіледі сенің даусың. Тоқташы, жаңа не деді өзі? Сен ат, бағанағы берген ответіңді қайтадан айт, сосын анау ответ береді саған. Сенің ойыңша, Стронг. Ау. Тілімді келтірейін. Спидиді қатты қой, білесің бе? Көпті көргім демеді, сені сөзде сыйлайтын адам көріп пе едің? Сыйлайтын сүйгеніңе көз жетпейді, бірақ та өзгесі жоқшылық көрдің бе? Жанға түн неге жеттің сен осы күнге дейін? Өзің жетістіктерің қане, маған көрсеткен жетістіктер? Клубтардың ішінде астындағы көлікті казиноға тіккен, шеккеннің нашаны, қиындықтан қашқан. Бір жағдай болса да, дереу әкеңе звондадың, көзіңді ашпай өмірде әміл. Себебі бәрін төлеп отырды сенің. Саған Болды айтты. ма? Қалай десек болады? Жоқ, менің қарным тоқтаған, осы жетеді. Анау сүннің астында иығын өмір керек, тағы да не көрсетпейді? Сен қазаған теппедің, неше рет соққылап жаққанда көрсетпедің. Сонда да көлемді сендерге әдейі көрсеттім, ешкімге ішкі әлмемім. Ұйқы болмаса да, маған сеніп, сені мені үміттеді. Оқысайшы, дұрыстап оқышы, оқысаң, заебал. Давай. Болды ма? Давай. Ей, қота, қайда көлікті айтып отырсың, қайда казино, сіккен нақ, бәрі әңгімені сігіп отырсың, қайда казино, түтік көлік те жоқ, қота, ана жерін ота берсін, ады ота отырсың, нені оқып жатырсың, түсінбеймін, у деп отырсың, қотақтарды мыңқылдап, ыңқылдай бермеші, сайба, көтінен біреу теріп жатыр ма, түсінбеймін. Сенде қазір жастарға қотақ қойдым, сен сияқты қотақ бастарға, я білемін, бәрі типа күшейіп алған, типа бәрі мықты, типа бәрі текст жазып қояды, сука, ай, не ал дейтін, қотақ бастаған Жако деген, ой, шешесі келген, болды осымен, сука. До конца. Тыңда. Мал. Болды ғой, шешесі, ана оқып жатқан жоқпын ғой мен ештеңені, ал өзім шығарып жатырмын. Давай, Жако, айырып тасташы. Не деді, не деді, не деді, не деді? Сен жаңа казино Ой. туралы айттың, соны анау мынау деп саған ответ қайтарып тұр саған. Йоу, казиноға тіккен ақшаңның бәрі кеткені, мені пайдаланып ютубқа бір кеткен. Сенің подписчигің қазір көп, бірақ активті менен көтеріп жинап алып кеткен. Сене алмайсың, сене алмайсың. Сен ешаксың, топасың, білесің бе сөзіңе? Сен мені пайдаланып ютуб түсіріп алдың, молодец, дамып алдың, бірақ ютубта активіңді әдемі көтеріп алдың. Бұған не дейсің енді, Стронг? Сен де мені пайдаланып жүрсің деп қуып кетсең деймін. Короче, көтіңді қыса жүр, конкретно аралма тірелмей жүр. Ал, окей, басайын ба, кеттік пе? Баста. Налить, сука, налить. Ей, қайдағы ақшаны айтып отырсың, казино ұтып келдім, қайдағы сенің пайдаланғаның, блядь, долбоебсың ба, меңсіге ма, білмеймін, подписчик көп шығар, бәлкім, мені жақсы көргендіктен, ал сені жек көргендіктен көретін шығар, типа жамандау үшін, комментте дизлайк басу үшін ғана көреді, сен білесің ба, қотақ жеп кеткенін, соны сен түсінесің ба? Я, сен түсінбейсің, өйткені сен кішкентай ғана баласың, нені түсінесің, бірақ кеше ғана бесіктен белің шықпаған әлі сікпей, короче, әңгімені басын қотақ жеп кеттің ғой, әйтеуір нені айтып жатқанын өзің түсінесің ба? Қайдағы казино, сік деп, бүйтіп бүйтіп, әйтеуір сікіп кеттің, өйтіп бүйтіп. Ай, блин, сендер типа көріп өздерінше болып кеткенсіздер, типа көтерілген активность деме, қотақ қойдым сенің активіңа, қотақ қойдым, сенде дөпті каналда жоқ қой, заебал, нені айтып отырсың, түсінбедім, нені айтып отырсың вообще, заебал, нахуй. Ё-моё, зуылдап атсыңдар ғой, зуылдап. Давай. Ей, шығысы сен қалай кетерін бардың осында құттықпысың, шезе білесің бе сен? Сен менімен екі видео түсіріп, подписчик жинап алған. Комментарияларыңды қарашы, талдап видео түскен Жако дейтін топ деген балдар көп екен. Сенен де топ ойнаймын, бірақ сені күтпеймін, өйткені сен нейлсың, сені осында дәлелдеймін. Йоу, йоу, шезеде де атың бар, қазақ деген, қазақ дейтін сенде рух жоқ екен, бірақ сен қандай татарсың, татарсың ба өзің білмеймін, қалай ғана дәтің бар осы айтыңе. Айтады ғой, айтып, ё. No name, сука. Ә, күттеш, күттеш, плюс. Күтің. Еще сен мұнайсың, маған тірелесің, Аралға да тірелесің, еще Аралды боқтайсың. Сен қалай ғана дәтің бар Аралды боқтауға? Ой, сен мықтысың дейсің бе? Иә, мен мықтымын, талайларды жеңгенмін, МКПден бәрін айырамын десем де болады. Сенің де комбоға түскенде сен Ау. Айтып тастады, айтып. Заебал, күтіңші, папа. Ай, ё-моё. Әреу айтып берейін ба? Айтып бер. Қазір айтамын. Музыка шығаратын шығармын, бля. Қазір. Е, видеоға түсіріп алған.